Армысыздар тыңдарман. Бүгін киелі жеті санының қандай қасиетті екенін айтатын боламыз. Жер бетін мекендеп келе жатқан халықтардың көпшілігі жеті санында сиқырлы күш бар деп санаған. Оны кие тұтып қастерлеген небір ұлттарда болды. Соның бірі қазақ халқы. Біздің ата-бабаларымызда жеті санын қастерлеп, бір қатар таным түсінігі мен табиғат құбылыстарын, аспан денелерін жеті санымен атап, ата заңдарына, салт-дәстүріне арқау етіп келеді. Ал енді жеті санының қандай ерекше қасиеттері бар екенін түсіндіретін боламыз. Жеті жетекші. Адамның басшысы ақыл. Жетекшісі талап, жолаушысы ой, жолдасы кәсіп, қорғаны сабыр, қорғаушысы мінез, сынаушысы халық. Жеті ғашық, Ләйлі мен Мәжнүн, Фархат пен Шырын, Тахир мен Зухра, Арзу мен Қамбар, Уәлік пен Ғарра, Уәкей мен Күлшах, Жүсіп пен Зылайха. Жеті шәріп, жеті әулие. Мекке шәріп, Медина шәріп, Бұхар шәріп, Шам шәріп, Қатым шәріп, Құддыс шәріп, Кәләм шәріп. Жеті қазына, ер жігіт, сұлу әйел, Ақыл білім, жүйрік ат, қыран бүркіт, берен мылтық, жүйрік тазы. Жеті ғалам, шығыс, батыс, оңтүстік, солтүстік, аспан, жер, жер асты. Жеті күн. Бүгін, ертең, бірсі күні, арғы күні, ауыр күн, соңғы күн, азына. Немесе, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі және жексенбі. Жеті жұт. Құрғақшылық, жұт, өрт, оба, соғыс, топан су, және зілзала. Жеті жоқ. Жерде өлшеуіш жоқ, аспанда тіреуіш жоқ, таста тамыр жоқ, таспақада талақ жоқ, аллада бауыр жоқ, Аққуда сүт жоқ, жылқыда өт жоқ. Жеті жетім. Тыңдамаған сөз жетім. Кеусіз тозған бөз жетім. Иесіз қалған жер жетім. Башсыз жоқ ел жетім. Аққу қалсыз көл жетім. Замандасы қалмаса, бәрінен де сол жетім. Жеті ата. Бала. Әке, ата, арғата, баба, төб ата, тек ата. Жеті амал. Күннің тоқырауы, қарашаның қайтуы, үркердің батуы, мұздың қатуы, киіктің матауы, қыс тоқсан, ай тоғамы. Жеті қат көк, ай, күн, шолпан, есек қырған, қызыл жолдыз, Сатурн, мүштәрі. Жеті қат жер, тұңғиық, шылан, су, қос балық, қаратас, көгөгіз, және жер. Қортынлай келсек, Біздің ата-бабаларымыз жеті санын қастерлеп,
bir qatar tanım tüsünügi men tabiqat qublıstarın, aspan dinilerin jeti sanı men atap, ata zañdarına, salt dästürine arxau etip keledi. Bu qazaq xalqının mentalitetine tän, eñ erekşe qasiyetlerin biri bolıp qala bermek.